Қарағанды мемлекеттік университетінде еліміздің парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев студенттермен және ұстаздармен кездесті. Шараясында сенат төрағасы елбасының жүргізіп отырған саясаты мен Қазанның 5-інде жарияланған жолдауы жайында түсіндіріп берді. Жиын соңында Қасым Жомарт Кемелұлы жастармен өзара пікір алмасты. Сенат төрағасының сапарына орай университетте көрме ұйымдастырылды. Онда Қасым Жомарт Кемелұлы білім ордасының жетістіктерімен танысты. Одан кейін оқу орнының конференция залында университет ұжымымен кездесу болып өтті. Жиын барысында Қасым Жомарт Тоқаев қазіргі таңдағы мемлекет саясатын, еліміздегі тұрақтылықты қалыптастыру, ғылым білімді дамыту және жастар арасындағы жұмыссыздықты жою шараларын да атап өтті. Казахстане количество молодежи достигает почти 4 миллионов человек. Казахстанда жастардың саны 4 миллион, немесе халықтың 22%-дан астамын құрайды. Олардың ішінде 83 мыңға жуығы жұмыссыз жүр. Ал Қарағандыда еңбекпен қамтылмаған 7200 жас бар. Болашақта осына өзекті мәселені облыс басшылығы мен үкімет органдары бірлесе шешеді деп ойлаймын. Сенат спикердің пікірінше, бүгінде білім саласына жоғары деңгейде көңіл бөлініп жатыр. Соның негізінде университеттердің базасын жетілдіруге, студенттердің заманауи сапалы білім алуына жағдай жасалуда. Шара аясында оқуда және түрлі шараларда белсенділік танытып жүрген студенттер мен үздік ұстаздар марапатталды. Соның ішінде университеттің 3-ші курс студенті Наргиз Рахымгерей де бар. Наргиз елбасының келесі жылды жастар жылы деп белгілегеніне ризашылығы мен жастар үшін үлкен өзгерістер болатынына сенім білдірді. Ұлт көшбасшысы өзінің соңғы жолдауында келесі жылды жастар жылы деп жариялап кеткен болатын, яғни жариялауды ұсынған болатын. Келесі жыл бізге шексіз мүмкіндіктер мен толағай табыстар әкеледі деген сенімдеміз. Яғни себебі біз білеміз, жастар жылы жаңа әлемге жол салуға мүмкіндік беретін ауқымды платформа екенін жақсы түсінеміз. Елбасы кейінгі жолдауында келесі жылды жастар жылы деп атап, және білімге ерекше көңіл бөлінетін атап өткен. Қасым Жомарт Тоқаев жолдаудағы осынау белгіленген тапсырмаларды орындауға оқу орындарының да үлес қосуы қажет екендігін ескертті. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.